Қалың тұман салдарынан Ақтөбеден Астанаға ұшып келе жатқан Скат әуе компаниясының 724-ші рейсі Қарағанды қаласының қосалқы әуе айлағына қонуға мәжбүр болды. Ұшақта 50 шақты адам болған. Орта жолда қалған жолаушылар күндізгі 4-тер шамасында ғана елордаға келіп қонды. Астана халықаралық әуежай қызметкерлерінің айтуынша, мұндай ауа райы биыл алғаш рет тіркеліп отыр. Айта кетейік, елорда әуежайында күніне 120 рейс жүзеге асырылады. Олардың 60% мемлекетаралық, қалғаны халықаралық сапарлар. Бүгінде олардың барлығы кестеге сай жұмыс істеуде. Біздің Астана халықаралық әуежайы халықаралық ИКАО ұйымының 3-ші санаты бойынша сертификатталған. Және орнатылған заманауи жабдықтар 15 метрлікке дейінгі көріну кезінде қонуға мүмкіндік береді. Ал бүгінгі ауа райы жағдайы тік көрінуі 50 метрлікті құрайды.